Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Мектепке дейінгі тәрбиелеу және оқыту мамандығының МДБН 16 оқу тобының студенттеріне арналған бүгінгі лекция тақырыбымызды назарларыңызға ұсынамын. Сабақтың тақырыбы қазақтың ұлттық бұйымдарының түрлері. Жоспары сәндік қолданбалы өнерді пайдалану ерекшеліктері және қазақтың ұлттық қолөнерінің түрлері. Мазмұны: Бірінші, сәндік қолданбалы өнерді пайдаланудың ерекшеліктері. Адамзат қоғамының даму сатыларында болашақ ұрпақ тәрбиесі туралы ой-пікірлер, сындарлы тәжірибелер өз жалғасын тауып, халықтың арман мүддесін, көркемдік эстетикалық, рухани мәдениетімен, психологиялық мінез-құлық, салт-дәстүрлермен ұштасып, мазмұндық жағынан кемелденіп отырады. Көркем өнердің бейнелілік тілін меңгеруде халқымыздың бай мұрасын игертуде құнды педагогикалық ой-пікірлерменен татымды түйіндердің негізін қазақ ағартушыларының дүниетанымдық көзқарастарынан байқаймыз. Ұлы ағартушылардың бірегейі Ыбырай Алтынсаринның ұлттық қолөнер бұйымдарын жасауға жас жеткіншектерді үйрету мәселесін көтергені белгілі. Ол қазақтың қолөнерін өте жоғары бағалаған және сол өнерге баулу мақсатымен бірнеше қолөнер мектебін ашты. Ал заңғар ақын Данышпан Абай ұрпақ тәрбиесіндегі халық мұрасының тәрбиелік мәнін жоғары бағалады. Ол өзінің өлеңдері мен қара сөздерінде халық мақал-мәтелдерін, нақыл сөздерін, салт-дәстүрлерін орынды пайдалану арқылы балалардың болмысқа деген эстетикалық көзқарасының, талғамының, сезімінің қалыптасуына ықпал етті. Отыз үшінші қара сөзінде: «Егер мал керек болса, қолөнер үйренбек керек. Мал жұтайды, өнер жұтамайды» деп жастарды өнерге баулды. Оларға тәлім тәрбие берумен қатар ұлттық өнерге ерекше көңіл бөлді. Ал Аймауытов өз кескін өнері мен әуез өнерін, яғни суретті салу, ән айту, күй өнерлерін үйретуге негіз салу керектігін, әрбір баланың өнерге деген ынтасын қозғап, өнерпаздық қабілетін тәрбиелеудің қажеттігін баса айтқан болатын. Мағжан Жұмабаевтың қазақ мектептерінің мұғалімдері үшін педагогика атты еңбегінде дене, ақыл ой, эстетикалық тәрбие және жан тәрбиесі қарастырылып, аталған еңбекте жан көріністерінің бірлігі, әсерлену, сыртқы сезім, яғни көңіл көріністері әсерлері, көру, есту, сипау, иіскеу, тату, ес, қиял, ойлау және баланың тілі жайындағы мәселелерді қарастыра келіп, ішкі сезімдердің адам үшін ең қымбаттары сұлулық, эстетика сезімдері жайында құнды ой түйіндер ұсынған. Қазақтың ұлттық қолөнер бұйымдарына және олардың бірнеше түріне тоқталып өтсек, ағаштан жасалатын бұйымдар, ұлттық киімдер, ши орау қолөнері, теріден жасалатын бұйымдар, сүйек, мүйізден жасалатын бұйымдар, заттар, жүннен жасалатын зергерлік бұйымдар, кесте, көрмеп тігу қолөнері, ою өрнек және олардың түрлері, өрмек, тоқыма қолөнері болып бірнеше түрге бөлінеді. Қазақтың ұлттық бұйымдарының түрлері: киіз, тұскиіз, текемет, сырмақ, қоржын, алаша, аяққап, тұтқыш, ойы өрнек, құрау, ағаш бұйымдары сандық, кебеже, адалбақан болып табылады. Ағаш бұйымдары сандық, кебеже, адалбақан. Ал зергерлік бұйымдар: сырға, білезік, сақина, бойтұмар. Зергерлік өте ерте заманнан дамып келе жатқан өнер. Алтын, күміс, әшекейлі бұйымдарды жасаумен әуестенушілерді зергер деп атау бүкіл Орта Азия халықтарында ерте кезден ақ қалыптасқан. Шолпы бұл әйел әшекейлерінің ішіндегі ең сәнді әр күрделілерінің бірі. Қазақ арасында оның түрлері өте көп. Шолпыны сән әшекей ретінде, сондай ақ оның салмағының әсерінен шаш ұзын болып өседі деп таққан. Шолпының мынадай ел арасында тараған түрлері бар: қоңыраулы шолпы, қозалы шолпы, қос үзбеді шолпы, көзді шолпы, көп үзбелі шолпы, сағат баулы шолпы, маржанды шолпы, шаш, теңге деген түрлері бар. Келесі сырға. Сырғалардың түрлері өте көп. Қазақ үшін сырғаның атқаратын рөлі өте маңызды болған.
Себеби халкыбызда бүгүнге дейин сакталган сырга салуу дәстүрү бар. Сырга салынган кыз энди өз статусуна сәйкеш жүрүп туруп, үй чарбасын меңгере баштаган. Сырга анадайдан мен мындалап турганындыктан оган башка жигиттер көз салмайт. Кейбир сыргалар ауыр, узун етип жасалат. Олардын калыңдык сөлкелесине кадаган. Жүзүк. Ултымызда сахна менен катар жүзүк түрлөрү да көп. Мына жерде жүзүктүн эски түрү көрсөтүлгөн. Жүзүктү көп баланын анасы атанган байбишелер, кудагыйлар тагат. Суреттеги жүзүктүн эки саусакка кийилетин түрлөрү бар. Келеси билезик. Билезикти көрүп тургандарыңыздай, жалпак сондай топсалы сахина менен шынжыр аркылуу жалгасқан жана де жеңишке түрлөрү де мурожайларда көп кездешет. Көз орнатылган түрлөрү де бар. Барлык жаштагы айел заты тага берет бул билезикти. Келеси төсөнүш буюмдары. Тус күй сәндік үшін төсектің тұсына ұстайтын үй жиһаздарының бірі. Оны жасау үшін нағыз басылған жұқа тус күй, жұқа киіз таңдалып алынады. Тус күйді безендіріп, әшекелеу үшін түсті барқыттар, жібек, шұға маталардан бетіне ою өрнектер тігіледі. Ал сырмақ деген киізден сырып оюлап жасалған төсеніш. Екі түсті киізден оймаланған немесе үстіне матадан ою басқан тігістеріне жиек басып сырып жасайды. Алаша. Бұл алаша жүнді иіріп алып, одан әрі түске бояйды. Сол жіптен тоқылған төсеніш алаша терме және қақпа алаша деп екіге бөлінеді. Бұл алаша төсеніш ретінде қолданылады. Текемет бетіне түрлі түсті ою өрнек басылған киіз. Оның бетінде жүнді бояп, ою өрнек жасап, киіз басқан әдіспен басады. Сырмақ алаша. Жүнді иіріп алып, оны тоқылған жіптен жіптен тоқылған төсеніш болып есептелінеді. Кесе қап. Кесе қасалатын қалта. Дәстүрлі қазақ қоғамында көшіп қонуға байланысты басқұрдан, былғарыдан жасалған. Кесе қап, аяқ қап, қолдырба сияқты төрт бөшті етіп жасалмайды. Ұзындау келген тоқылған жалпақ басқұрға кесе сияқында етіп қалта тігеді де, әр қалтаға кесе салып, сынбайтындай етіп орауға лайықтап жасалады. Бұл кесе қаптардың былғарыдан жасалатын түрлері болады. Ағаш бұйымдары. Ағаш бұйымдары қазақтың ұлттық өнерінде ағаштан көптеген заттар жасалады. Балташылар, ағаш ұсталары, ершілер, қайыңды үй күні, үйшілер, ағаш ойып, шыбық өріп, тоқушылар талды пайдаланады. Келесі сандық түрі, бұл сандық киім кешек және тағы басқа заттарды салуға арналған ағаштан жасалған бұйым. Кебеже ағаштан жасалған әшекейлі сандық. Оған тамақ, ыдыс-аяқ салып сақтап қойған. Адал бақан деген төрде тұратын киім ретін өрнектелген бұтақты, не бұтақтарын қолдан жасаған сырық. Келесі киіз үй. Киіз үй қазақтың байырғы ұлттық баспанасы киіз үй болған. Оны кейде қазақ үй деп тартай. Үй иелерінің кішілігін керегелер санына қарай белгілейді. Киіз үйлердің түрлері мен атаулары өте көп. Бұрынғы хан сұлтандар мен атақты байлардың үйлері 8 қанаттан 30 қанатқа дейін баратын. Бұларды ақ орда, алтын орда, алтын үзік деп атаған. Ал орташа шаруа мен кедей шаруаларға тән киіз үйлер 6 қанат, ақ үй, боз үй, қоңыр үй, қара үй, жаба, салма, көтерме деп бөлінеді. Кесте және көркемдеп тігу, бұл кесте мен көркемдеп тігу ою өрнекті әшекелеудің ертеден келе жатқан элементтерінің бір түрі. Кестені бізбен және жай инемен әшекелеп тігу барлық халықтарға ортақ өнер. Ою өрнек ісі тым ерте заманнан ақ қол өнерінің барлық түріне бірдей ортақ әсемдеп әшекелеудің негізі болып келеді. Ою деген сөзбен өрнек деген сөздің мағынасы бір. Бұл сөздің ұғымында бір нәрсені ойып кесіп алып жасау, немесе екі затты ойық кесіп қиюластырып жасау. Ал өрнек дегеніміз әр түрлі ою, бедер, бейненің күйдіріп жалатып, бояп, батырып, қалыпта істеген көркемдік түрлерінің әшекейлердің ортақ атауысы іспеттес. Қорытындылай келе көркемдік тәрбиеге негізделген ағартушы педагогтардың құнды ой пікірлерінен басшылыққа ала отырып, жас бүлдіршіндердің бойында имандылық, эстетикалық, ізгілік пен қайырымдылық қасиеттерді қалыптастырып, өмір шындығының әсемдігін тани отырып, оны отан игілігіне айналдыра білетін адамзат тәрбиелеуде.
көркем білім беру мазмұнын жаңартуда сәндік қолданбалы өнердің бар мүмкіндігін балабақшадан бастап сындарлы тәлім-тәрбие құралы ретінде пайдаланушылардың ерекшеліктерін айқындау бүгінгі күн тәртібіндегі маңызды міндеттердің бірі деп тұжырым жасаймыз. Құрметті білім алушылар, лекциямен танысып оқып, төменде берілген тапсырмаларды орындап, қайтадан салып жүрулеріңізді сұраймын. Теориялық талдауға ұсынылатын тапсырмалар сәндік қолданбалы өнерді пайдалану ерекшеліктері деген тақырыпшада қысқаша атап жазасыз. Келесі ақын данышпан Абай балалардың болмысқа деген эстетикалық көзқарасының талғамының сезімінің қалыптасуына қалай әсер етті деген сұрақ. Ал шығармашылық тапсырмада қазақ ұлттық өнер қолөнердің түрлерін хронологиялық кестеге түсіресіз және оны көрсетесіз. Келесі өз шығармашылықтарыңызбенен қолөнер бұйымының бір түрін жасаңыз және суретке түсіріп жіберіңіз. Және астында қолданылған әдебиеттер мен білім ресурстары тұр. Лекция тақырыбына байланысты тапсырмалардың шешімін таба аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.